Бүгін теріскеде көрт сөндірушілер дайындықтарын тағы бір пысықтады. Олар қаламызда тұрғызылып жатқан Хэмптон Бай Хилтон кешенде оқу жаттығу жиынын ұйымдастырды. Мамандардың саны ішінде тұтанған жалынды 30 минуттың ішінде ауыздықтап, 40-тан астам құрылышыны қауіпсіз жерге көшірді. Толығырақ әріптесім Байболат Қолтанов баяндайды. Кешеннің 7-ші қабатында тұтанған қызыл жалынды қойма меңгерушісі Василий Никитенко байқап қалған. Ол бірден өрт сөндірушілерге қоңырау шалуда. Алло, здравствуйте. На Карима Сучушева 60 на 7 этаже загорелись леса. Арада шамамен 5 минуттай уақыт өтті. Діттеген жерге өрт сөндірушілердің көліктері дабылдатып келіп тоқтауда. Мұндағы өрт сөндірушілердің жұмысы қауырт. Төтенше жағдайлар департаментінің мамандары да Хэмптон Бай Хилтон кешеніне жылдам жетті. Олар қазір соңғы дайындықтарын пысықтауда. Бірер минуттардан соң мамандар тілсіз жаумен күресетін болады. Олар бірден ұжым болып іске кірісті. Мамандардың бір бөлігі жылдам ішке енді. Қолдарына құбыршек ұстаған жандар от шарпыған қабатқа бет алды. Ал далада келесі топ қызыл жалынмен арпалысуда. Екі бірдей жедел сатымен төбеге көтерілген қызметкерлер отқа су шашып әлек. Из-за неосторожного обращения с огнем пришло возгорание. Сценарий бойынша өрт бейжай қараудың салдарынан шықты. От ағаш сатыларға шарпып, нысан үшін түтін басты. Біздің мамандар бұндай жағдайда бірлесе жұмыс істейді. Жаттығуды уақытында аяқтаймыз деп ойлаймын. Қызыл жалынмен күрес әлі де жалғасуда. Кешен ішінен 40-тан аса құрылысшы дер кезінде қауіпсіз жерге шығып үлгерді. Дегенмен іште 3 адам қалып қойған. Нақтылай айтсақ, ағаш макеттер. Олардың екеуін жедел құтқару жасағының құтқарушылары ғимараттың үстінен түсірді. Төбедегі жағдайды мамандар жердегі штаб мүшелеріне дереу хабарлауда. Ал тағы бір құрылышының бетон плитасы қысып қалған екен. Оны да жылдам қимылдаған жігіттер арнайы құралдың көмегімен көтеріп, аман сақтап қалды. Зардап шеккендерге апаттар медицинасы орталығының қызметкерлері алғашқы көмек көрсетті. Жоғарыға міндік, үстіне шыққан кезде екі құтқарушының, екі құрылысшыны көрдік. Сол құрылысшыларды арнайы альпинистік арқандар арқылы төменге қарай түсірдік. Бұндай жаттығуларды біз әрдайым жасап тұрамыз. Сол себепті бізге бұл ешқандай қиындық туғыздырған жоқ. Жаттығу оңай өтті. Қызыл жалынды өрт сөндірушілер 30 минуттың ішінде ауыздықтап үлгерді. Жалпы оқу жаттығу жиындарына 50-ден аса маман мен 12 бірлік техника жұмылдырылды. Байболат Құлтанов, Қазыбек Ырықбаев, муниципалдық телеарна.